Қайырлы күн, Қостанай арнасының тұрақты көрермендері, эфирде өздеріңіз асыға күткенде Тобыл тынысы ақпараттық танымдық сазды бағдарламасы. Сағат 12:00 мен 13:30 аралығында біз сіздер үшін тікелей эфирде қызмет ететін боламыз. Менің сүйікті әріптесім бүгін студияда Анеля Пимичева. Ну и, конечно же, моя замечательная коллега Ақбота Дүйсенбай. Добрый день, қайырлы күн, қымбатты достар, қымбатты қостанайлықтар. Время 12:00, а это значит, мы начинаем свою программу «Тобыл тынысы». Поэтому в ближайшие 90 минут будьте с нами у экранов телефонов либо у экранов телевизоров, вне зависимости от того, где вы находитесь, потому что наша креативная группа подготовила для вас очень много полезной информации. Я біздің байланс номеріміз 54-39-04, әлі осы аталған байланс номерлерін тере отырып, біздің студиямызға тікелей хабарласа аласыздар. Эфирде жалпы бүгінгі бағдарламамыз туралы ақпараттар келтіре кетсеңіздер болады. Қонақтарымызға қоятын сауалдарыңыз болса, қандай да бір біз әрқашан сіздерден қоңырау алуға асықпыз дегіміз келеді. Да, ну и не забываем про нашу традицию, номер студии 54-39-04. Если сегодня у ваших родных и близких день рождения или знаменательный день, вы обязательно можете позвонить нам и поздравить. И мы обязательно, конечно же, и от себя пожелаем много, так скажем, искренних пожеланий. Угу. И действительно, мы рады быть частичкой вашего знаменательного события. Я күндеріңізге сәттілік тілейміз, құрметті көрермендер. Бүгін желтоқсан айының екінші жұлдызы. Яғни өйтіп-бүйтіп дегенше желтоқсанның басына да келіп қалдық. Қыркүйек айында енді алғашымызға кіргенде бізге жаңа жылға дейін бір жарты ғасыр бардай көрінетін, иә, шыны керек. Бірақ уақыттың қалай тез өткенін байқамай қалыппыз. Тіпті жақын арада жаңа жыл мерекесінде тойлаймыз осы бір ай көлемінде. Да, у нас замечательная традиция с начала сезона отмечать, сколько дней осталось до Нового года. Ну что ж, мы дождались декабрь, сегодня 2 декабря, а это значит, в григорианском календаре отмечается 337 день, точнее, зачеркивается, да? Ал жаңа жылға дейін неше күн қалған екен? Да, вот как раз-таки я спешу сообщить, что до Нового года осталось 29 дней, и мы действительно чувствуем эту атмосферу. Уже действительно выпал снег. И снег просто вчера целый день шел, не только вчера, но и позавчера, очень атмосферно, очень красиво. Уже замечаем, как на улице балуются дети, радуются родители, потому что действительно, когда падает первый снег, это, наверное, такая семейная радость. Можно выйти, поиграть в снежки, а уже совсем скоро зальются первые катки, на которых можно будет как раз-таки проводить время с семьей в выходные. Я, шумени біздің экранда көрсетілген артымызда, я, бір әсем табиғаттың көрінісі ойнап жатыр. Сондағы көрініс дәл біздің күнде көзімізбен көріп жүрген табиғат аясы секілді. Мысалы, шынымды айтсам, осы жаңа жылға дейін қар болмай қала ма деп қорқып едім. Бірақ осы қараша айының 30-ы, 29-ы, яғни қараша айының соңғы күндері біршама қар жауып, табиғатымызды одан әрі көріктендіре түскен секілді, иә? Да. Мысалы, ағаштардың үстінде қар жамылғылары кәдімгідей ағаштарға төгіліп тұр, бір ертегіні еске түсіреді. Да, на самом деле погода очень волшебная, но иногда она бывает обманчива. Недавно, буквально пару недель назад, также выпал снег. Мы думали, замечательно, снег нас будет сопровождать уже до конца зимы. Но на самом деле он растаял, было немного грустно, но уже выпал и новый снег, который действительно радует глаз, и он оказался еще волшебнее. Ну, а чтобы всегда знать и быть в курсе того, насколько обманчива погода, и знать, что одевать, насколько тепло надо одеваться, нужно, конечно же, смотреть прогноз погоды. И, кстати, у нас уже готов очередной выпуск. Әрине тамашалап алайық. Жалпы алдағы уақытта біздің көрермендер, менің әріптесім айтпақшы, жылы киіну керек пе, жұқалау киіну керек пе, қандай ауа райы күтіп тұр, жолға шығуға бола ма деген сияқты сұрақтардың жауабын дәл қазір тамашалай аламыз.
Ну что, дорогие друзья, как показывают наши синоптики, сегодня 1 градус выше нуля, но мы не расстраиваемся, потому что зимняя череда уже продолжается, декабрь, а это значит совсем скоро Новый год, и нам уже нужно думать о традициях, которые мы будем продолжать, а возможно будем создавать. Ну и кстати, если мы говорим, что сегодня 2 декабря, суббота, мы действительно отмечаем то, как нужно проводить выходные. Если в пятницу наши коллеги рассказывают о том, как проводить выходные, мы должны, наверное, тоже внести свою лепту. Жалпы бүгінгі ауа райы демалыс күн жақсы өткізуге сәтті күн болып тұрған секілді, сәтті ауа райы болып тұрған секілді. Сондықтан құрметті көрермендер, осындай керемет ауа райында далаға бір уақыт шығып, серуендеп, таза ауа жұтып, неге көше біздің Қостанайдың көшелерін аралап қайтпасқа? Да, но и с другой стороны, данная прогулка также добавит настроение, а как мы знаем, настроение, которое является приподнятым, оно всегда продлевает жизнь, как и смех. Ну и если мы находимся, так скажем, в кругу наших семьи, родных и близких, мы всегда можем сказать интересные шутки, интересные, допустим, создавать традиции и так далее, что действительно поднимает нам настроение, а значит, продлевает нашу жизнь. Дұрыс айтасың, негізі күлкі адамның өмірін ұзартады деп жатады. Яғни, басқалармен салыстырғанда көп күліп, яғни, көңілді жүретін адам басқалармен салыстырғанда көбірек өмір сүреді. Сондықтан әрқашан күліп жүріңіздер дегіміз келеді. Негізі жалпы өмірдің әр күні осы бір көңіл күймен байланысты секілді. Қаншалықты көңіл күйіңіз жақсы болады, соншалықты өміріңіз де керемет өтеді. Ну, на самом деле, еще раз повторимся, что иногда погода бывает обманчива. Поэтому, дорогие телезрители, не забываем следить за своим здоровьем, подкреплять иммунитет, ну и всегда в запасе иметь, допустим, теплые перчатки, теплый шарф. На сегодня, кстати, даже данные аксессуары являются способом самовыражения, представляете? То есть, благодаря данным аксессуарам можно понять, насколько человек приверженец стиля, то есть показать и то, насколько он креативный. Мәселен. Да. Мәселен, қалай айтуға болады? Ну, допустим, кто-то любит белый цвет, а мы тоже можем понять, что это очень светлый человек, очень такой позитивный человек. И, возможно, данный человек, допустим, носит белый шарф, либо там белую одежду в большей степени. Это тоже способ самовыражения, допустим, либо розовый цвет. Кстати, допустим, яркие тона, когда мы одеваем, дорогие телезрители, на самом деле поднимают настроение не только нам, но и нашим окружающим. Поэтому, если мы носим, допустим, розовую, красную одежду, желтую, ну, без разницы, разный спектр ярких тонов, то настроение поднимается и у наших родных и близких, потому что действительно хочется смотреть, улыбаться и, вот, допустим, даже греет душу. Мысалы, біз екіміз осындай ашық түсті киімдер киіп тұрмыз. Сен осындай алтын түсті көйлек киіпсің, мен қызыл түсті. Мүмкін осы түстерге қарап жаңағы сен айтпақшы, біздің көрермендердің де көңілі көтеріліп отырған шығар, иә? Ну, на самом деле, наша цветовая гамма, наверное, напоминает немного вот начало осени, той самой багровой, золотой. И действительно, когда мы проходим по улице, даже вот вспоминаю прошлый сезон, так скажем, то мы знаем, что осенью тоже прекрасное настроение, особенно когда вот солнечная погода, такие вот красивые листья разбросаны по всей территории, да, действительно поднимается настроение. Хочется взять кофе и пойти, допустим, прогуляться вместе со своими друзьями. Саған күзді елестетсе, маған тәтті кәмпиттерді елестеттір. Мәселен, сары, жасыл, қызыл, бір сондай тәтті кәмпиттер бар ғой. Соның атмосферасын сыйлайтын секілді, сондықтан құрметті көрермен, сіздерге жақсы көңіл күй сыйлап жатсақ, бізге кері байланыс жасап, 54-39-04 номеріне хабарласып, өз тілектеріңізді жолдасаңыздар әр қашан болады. Да, бұл жерде жақсы сөз жарымырыз деп жатты. Сондықтан, егер де осындай ашық түстер сіздердің көңілкілеріңізді көтеріп жатса, және де өздеріңіздің тілектеріңіз болса, менің әріптесім Ақбота айтқандай, әрине де біздің студияға звондаңыздар, сонымен қатар хабарласыңыздар.
хабарласыңыздар. Сонымен қатар, әрінеде әрбір түстің өзіндік бір айырмашылығы болады. У каждого цвета есть своя ассоциация, свое отличие. И, возможно, наши телезрители также поделятся тем, с чем же ассоциируются данные цвета. Это будет тоже интересно. Поэтому звоните 54-39-04. Мы ждем вашего звонка. Мен әріптесімнің жалпы жоғарда айтқан ашық түстер туралы өзінің ойымен менде келсемін. Шынымен де ашық түстерді киетін адамдар көбінесе ашық жарқын, сонда өмірге оптимистік қарым-қатынаста жасайтын адамдар болып табылады. Коммуникацияға жақсы, ашық, кез келген адаммен тіл табыса алады және кез келген жерге кіріп кетеді дейді ғой. Оптимист сондай адамдардың бірі болып табылады деп ойлаймын. Не, осы пікірмен мен де келсем. Шынымен де мен студенттік кездің өзінде сондай университеттің ішіндегі іс-шараларға, мектеп кезден сондай іс-шараларға енді қалмай қатсам, сондықтан көбінесе киімдерімнің барлығы ашық түсті. Менде мысалы гардеробымда қара киімдер өте аз. Ну, на самом деле, даже одежда создает свою историю. Yeah. Представляешь, есть очень много домов, таких вот мод, которые создают очень такие вот культовые образы. И мы действительно их знаем, это и брендовые, так скажем, коллекции, и различные, так скажем, дизайнерские решения. И даже они создают свою историю. И то, как мы одеваемся, тоже, в свою очередь, влияет на нашу историю, на наш день, потому что, говорят, наш день, это уже в будущем станет историей. Күн ертеңгі тарих. Да. Олай болса, дәл осы кезде тарихта осы күн айдарын тамашала болса, қалай қарайсың? Конечно, я только за. Дорогие телезрители, давайте вместе взглянем на рубрику «Тарихтағы осы күн» – это день в истории. Желтоқсан айының екінші жұлдызында қандай мерекелер тойланады, назар салыңыз. Бүгін екінші желтоқсан компьютерлік графика дизайнерлерінің кәсіби мерекесі тойланады. Бұл мамандар көбінесе компьютерлік ойындар шығарушы компанияларда қызмет атқарады. Суретшілердің өз айтқандай, олар мультфильм стилінде жұмыс істейді. Бұл кәсібилері әдетте кейіпкерлерді олардың сырт келбетін, мінезін, қимылын өздері ойлап тауып, кейін графика арқылы компьютерге салады. Жүз 40-шы жылы қазақ ақыны жазушы Тоқтарбек Қызықбай дүниеге келген. Осындай кішкентай ғана мәліметтеріміз бар екен. Енді бүгінгі 90 айының екінші жұлдызына бір ауыз толтырып айтатындай үлкен мерекелер жоқ. Дегенмен осы бір кішігірім мерекені неге айтпасқа? Өйткені көбіміз біле бермейміз. Көбінесе адам біз мультипликациялық нәрселерді немесе графикалық жасалған дизайнерлердің қолынан өткен сондай бір еңбектің нәтижесін көріп жатамыз, бірақ ол еңбектің артында кімдер тұрғанын білмейміз. Мәселен, осы бір компьютерлік дизайнерлерді айтуға болады. Да, действительно, ты замечательно подметила то, что историю тоже стоит знать. Но на самом деле наш телеканал тоже, в свою очередь, создает историю, потому что мы, так скажем, оставляем те самые события в памяти людей, которые проходили на территории Костанайской области, а возможно даже всей республики. Поэтому, дорогие телезрители, у нас всегда работает платформа Костанай ТВ, даже в онлайн-режиме, где вы всегда можете смотреть свои любимые программы, освежать свою память. Ну и в свою очередь, конечно же, не пропускать данные программы, если вы находитесь не у экранов телевизоров, то можно находиться у экранов телефонов и смотреть. Ну и в свою же очередь, также есть и YouTube-канал Костанай ТВ, а также Instagram, Facebook, TikTok, различные социальные сети, которые на сегодняшний день работают для того, чтобы вы, конечно же, получали новую информацию.
біздің бағдарламаны жіберіп алған болсаңыздар, құрметті көрермен, осы бір әріптесім айтпақшы, kostanaitova.kz сайтының YouTube арнасынан тамашалай алатын мүмкіндіктеріміз бар, яғни бейнеқор бөлімінен біздің барлық шығарған бағдарламалар сақталады деп айтуға болады. Осы орайда мен Анель айтқым келеді, бізде бүкіл бағдарламалардың монтажын жасайтын, иә, бір-бірімен келістіретін, айдарлардың сондай қызықты өтуіне септігін тигізетін өзінің керемет идеялары бар дизайнерлеріміз Әділ, Даяна және Марияны осы бір мерекелермен шын жүректен құттықтаймыз. Әрқашан табысты болыңыздар, идеяларыңыз көп болсын, шығармашылық табыс тілейміз. Да, действительно, на сегодняшний день монтажеры и режиссеры – это, наверное, незаменимая профессия даже для тележурналистики, ну и в целом для всего мира, потому что наш мир должен видеть интересные, яркие, красочные картинки. Ну и действительно, в монтаже программ тоже заложено очень много работы. Во-первых, нужно освоить и саму программу, ну и, с другой стороны, нужно свое видение вместе с тем. Поэтому мы поздравляем наших дорогих коллег с данным праздником. Жалпы оның өзі бір үлкен еңбекті талап етеді, иә. Таңертеңнен кешке дейін сағаттап компьютердің алдында көз майыңды тауысып істеген еңбегінің ақталатынына сенімді боласың ба? Әлде сол бір жасаған еңбегің зая кете ме деген сияқты сауалдар көрерменге де байланысты, құрметті көрермендер. Сондықтан біздің бағдарламаларға өтіп жатқан, түсіріліп жатқан, көрсетіліп жатқан барлық бағдарламаларға YouTube арнасына кіріп любил вас в кетингзер, артагет пит. Ну и в свою очередь мы отметили историю сегодняшнего дня, какой же сегодня день. Ну и у других телезрителей тоже могут быть знаменательные даты. Поэтому наша программа всегда рада тому, что вы делитесь своими, так скажем, впечатлениями, а также поздравляете своих родных и близких. Для этого мы всегда не перестаем повторять номер студии 543904. Әдеттегідей аңдатпаға берейік, бізде қандай бағдарламалар бар. Жаңа ғана қосылып жатқан көрермендер болса, біздің бағдарламалар легін тағы бір рет қарап шықсын. Ең алдымен сәлемің түзу болсын, дейді қазақта. Обучаться казахскому легко. Главное знать, с чего начать. Как обогатить словарный запас и запомнить все правила грамматики. Вместе учимся говорить свободно. Адам обозначает человек в множественном числе люди. Угу. Адамвар. В этом случае будет дар. Угу. Адам – дар. Лайфхаки от тех, кто уже говорит на казахском. Гости нашей программы делятся советами и личным опытом. И практикуем разговорную речь. Субтитрларды қосуға болады. Эздеген жеттер Муратқа. Увлекательные познавательные уроки, содержательные диалоги и новые темы. В программе «Время говорить» в среду в 18:20 на телеканале «Костанай». Қоғамдық тәртіп қатаң бақылауда болуы тиіс. Орта Әл-Фараби Майлина көшесінің қиылысында жол-көлік оқиға орын алғанын қабылдадым. Қылмыспен бірге күресеміз. Патруль бағдарламасы. Әр жұма сағат 18:20-да Қостанай телеарнасында. Экономика, политика, промышленность, медицина и образование. Все, чем живет Кустанайская область. Планы, достижения и проблемы. Каждый вторник в 18:20 программа «Регион 10» расскажет обо всем. Армысыз телекөрермен, эфирде бірінші студия бағдарламасы тізгінде мен Айдана Манатқызы. Диалог алана, ашық әңгіме, өзекті мәселе, еркін пікір. Бірінші басшыларға қояр сауалыңыз бар ма? Бұл жерде барлық сұраққа жауап табылады. Бірінші студия күн сайын 19:00-де.
Құрметті көрермен, біз эфирдеміз, әрі қарай бағдарламамызды жалғастырамыз. Да, в этом случае действительно есть наши телезрители, которые, возможно, только подключаются, поэтому мы желаем вам добрый день, а, возможно, кто-то только просыпается, доброе утро. Ну и в любом случае время, когда все садятся за стол, поэтому приятного аппетита. Ну и действительно, аппетит будет приятнее, если вы будете также смотреть вместе программу «Тобыл Тынысы». Ну и действительно, сейчас мы с вами отметили и, так скажем, прогноз погоды, и то, что же нам рассказал календарь событий, мы тоже узнали. Но и, наверное, стоит обратить внимание на гороскоп. Тут стоит отметить, что первая половина дня благоприятна. Это время особенно подходит для общения в неформальной обстановке, то есть любым человеком вы сможете найти общий язык, но во имя избежания, так скажем, казусных ситуаций и также неприятных последствий, возможно, неприятных событий, действительно, стоит быть сегодня немножко осторожнее во всех начинаниях. Но все же начинания – это хорошо, потому что они поднимают настроение, поэтому, дорогие телезрители, не бойтесь создавать что-то креативное, если вы, конечно же, продумали все по полочкам. Яғни үлкен бастамаларды бастау үшін бірнеше ойланып барып бастаған дұрыс, иә? Әсіресе осы бір демалыс күндері кейінге шегеруді ұсынады біздің мамандар, менің түсінгенім бойынша. Бірақ көңілді көтеретін осындай демалыстардан бас тартпай, демалысты жақсы өткізуге тырысу керек дейсің ғой. Да, действительно, но начинание это всегда хорошо, их нельзя откладывать в долгий ящик, но в то же время сегодня стоит обдумать каждый свой шаг. Но я думаю, наши дорогие телезрители обычно в это время планируют либо выходные, то есть на воскресенье, либо в пятницу уже спланировали то, что будут делать, поэтому, так скажем, время для наших телезрителей действительно, думаю, будет сегодня продуктивным. Сәтті күн демекші, енді бізге қазір студиямызға осы бір көрерменнің көзайымы болып, немесе жақсы бір сүбелі сұхбат беретін көрерменде қонақтарымыз келеді студиямызға. Солардың бірі Мадина Сапар, сондай бір жақсы поэзиялық көркем сөзбен өрілген өмірін бізге көрермендерге құлақтар етіп, поэзияның қырсырымен қанықтырат деген ойдамыз. Алда қызықты сұхбат болады, арнадан алыстамаңыздар. Олай болса, келесі кезекті Әсема өңге берек. Одан кейін екіншілік қонақтары жайлы аздаған ақпарат бере кетеміз. Ендеше құлақтан кіріп бойдалар, Әсемәмен тәтті күй демекші, құрметті көрермендер, келесі ән сіздерге арналады. Жүрем бүгін, тағы да бүгін жол жүрем. Ел жаққа барам, жүрегім ел деп ел жүрем. Ауылдың суы, ауылдың нуы аңсатты. Күйбен тірліктің, дүрбен шулары шаршатты. Ел жақта аңқылдай долар, қарамай долар бар жоққа. Ауылым жайлы, бауырым жайлы жыр жазам. Сүйеніп тұрып, анам сүйінген шарбатқа. Ауылым жайлы, бауырым жайлы жыр жазам. Сүйеніп тұрып, анам сүйінген шарбатқа. Жол жүрем бүгін, бармасам елге болмайды. Тынысымда шам, тіреймін
жақындарым аттанып кеткен келмеске көз көргендерде азайып қаптау сол қайғы ауылға барам бәрде туыс ел жақта аңқылдайды олар қарамайды олар бар жоққа ауылым жайлы бауырым жайлы жыр жазам сүйеніп тұрып анам сүйенген шарбатқа ауылым жайлы бауырым жайлы жыр жазам сүйеніп тұрып анам сүйенген шарбатқа жазам сүйеніп тұрып анам сүйенген шарбатқа ауылым жайлы бауырым жайлы жыр жазам сүйеніп тұрып анам сүйенген шарбатқа жол жүрем бүгін ауылға бүгін жол жүрем жолымыз болсын Сорокөл ауданы Соналы деген ауылынан боламын. Соналы деген ауылы өзі қазақ ауыл, және мен бала кезінен бастап сол жақта тұрып жатырмын. Ауылдың өзі қазақ болғандықтан соң қазақтың барлық дәстүрлерін, әдет-ғұрыптарын, мәдениетін жастайынан біле бастадым. Оларды тек қана біле қоймай, құрметтеймін де. Көбісі орыс қыз қазақша сөйлегенде деп көбісі таң қалады. Және ол саған сен үшін де бір құрмет сияқты, бір өз отаның патриоты деп өзіңді сезінесің. Сіздің қазір қазақ тілі қазақ әдебиеті мамандығы бойынша оқып жатқаныңызды білеміз. Неліктен осы мамандықты таңдадыңыз? Осы мен мамандыққа түскенім, ол негізі бала кездегі арманым еді. Сол себепті армандар орындалады деп айта аламын. Және себепші болған ол менің алғаш ұстазым Зинат Асқали қызы. Құрметті көрермен, біз эфирдеміз, әрі қарай бағдарламамызды жалғастырамыз. Жаңа ғана аңдатпа кішкене кішігірім көрдік, сол жердегі бір кейіпкер армандар орындалады дейді. Шынымен де, әр қайсы адам өзінің бір арманын орындап жатады, мысалға мамандық таңдаймын деген тұста, мысалға медицина мамандығын таңдап, өзіндік бір жақсы адамдарға көмектесемін деген ойлары игі істері болуы мүмкін. Сонымен қатар біреулері, мысалға ауырайы болжамын жасап, адамдарға қалай көмектесу керек екенін осы жерден табады. Себебі дегенімен біз ауырай жайында айтып жатамыз ғой. Бір жағынан бұл біздің денсаулығымызды да сақтайды. Это сохраняет нам здоровье. Когда мы смотрим, так скажем, прогноз погоды, потому что мы знаем, как одеваться, ну и в то же время, как сохранить свое здоровье. Здоровье, может быть, где-то теплее одеться, а где-то иногда бывает нужно одеться немного, так скажем, жукалау, то есть потоньше. Но действительно, на сегодняшний день наша погода играет неотъемлемую часть жизни. Но и с другой стороны, если мы говорим о здоровье, также наша, так скажем, врачи напоминают, что действительно принимать витамины и, допустим, поднимать свой иммунитет надо тоже благодаря анализам. То есть самовольно нельзя назначать себе витамины и надо действительно согласовывать данные факты. Ну, давайте, наверное, немного ознакомимся со следующим сюжетом, который также будет посвящен теме погоды.
айлы күннен соң қыс мезгілі басталады. Бұл Алматы қаласы мен Алматы облысында жыл соңы жайма шуақ болмақ. Синоптиктер солай дейді. Желтоқсанның алғашқы екі аптасында тұман түсіп, жауын шашынды болғанымен сынап бағынасы түнде +7, күндіз +17 градусқа дейін жылынады. Жұма күні Алматыда жаңбыр жауады. Әрине, таулы аймақтарда ол қарға айналады. Ауа температурасы түнде 0-ден жоғары. Кей күндері +15 градусқа дейін жылынады. Алдағы апталарда мегаполисте жауын жаууы ықтимал. Қазгидромет орталығының Алматы филиалында 4 синоптик маман 3 ауысыммен жұмыс істейді. Тәулік бойы күн райын үздіксіз бақылап отырады. Түрлі метеорологиялық қауіп-қатердің алдын алып, тұрғындарға дер кезінде хабарлама таратады. Алдағы қыста Қазақстан аумағы бойынша температуралық фон климаттық нормадан 1-2 градус жоғары болады деп күтіледі. Желтоқсан айында ғана еліміздің оңтүстік-батыс және оңтүстік өңірлерінде ауа температурасы климаттық норма шамасында болжанады. Бірақ сонымен бірге аязды күндерде болжанады. Жауын шашын мөлшері климаттық норма шамасында және одан көп болады деп күтіледі. Еліміздің барлық аймағында ауа температурасы климаттық нормадан жоғары болмақ. Бірақ бұл аязды күндер мүлдем болмайды деген сөз емес. Сондықтан жылы киініп жүріңіздер. Я бізде көрермендерімізге жылырақ киінуді ұсынамыз, кеңес береміз. Жалпы айтады ғой, ауырғанша ауырмаудың жолын іздеу керек деп. Сондықтан денемізді суықтап алмас үшін, суыққа ұрынып қалмас үшін жылы, барынша жылы киінген дұрыс. Да, действительно, и одними из гостей нашей студии всегда являются врачи, которые всегда напоминают о том, как сохранить свое здоровье, будь то это, допустим, травмы, как не получить травмы, либо одна из таких вот тем, это, наверное, предотвращение острых респираторных вирусных инфекций, то есть гриппа, ОРВИ. И действительно, если, дорогие телезрители, вы пропустили данные программы, всегда можно посмотреть на сайте в разделе «Архив Костанай ТВ». Ну и еще раз вспомнить о том, как же стоит сохранить свое здоровье. Кстати, о наших гостях. Первый блок гостей уже говорят о том, что хотят все-таки побыстрее попасть к нам в студию, поэтому уже не терпится их представить. Иә, олай болса көп сұзбай, қонағымызды қарсы алайық. Аздаған үзілістен кейін біздің студиямызға келіп жайғаспақ, арнадан алыстамаңыздар. Да, дорогие друзья, совсем скоро мы вернемся в эфир, но уже не одни. Не переключайтесь. Шашылған еркелері таламның елмерейін асырған ақ көйлегі бүрмелі ар-ұятын жасырған әй-дәй-дәй-дәй-дәй шіркін-ай қазағымның қыздары-ай әй-дәй-дәй-дәй-дәй шіркін-ай қазағымның қыздары-ай көркі болған даламның жауын алған жанардың адал еңген бесіктен әппақ сүтін анамның Болудан бас тартқан сұлулар қаламның Әй-дәй-дәй-дәй-дәй шіркін-ай қазағымның қыздары-ай Әй-дәй-дәй-дәй-дәй шіркін-ай қазағымның қыздары-ай Қазағымның қыздары-ай
қайсысы құрметті өз үйінің мейманы 365 күнде қазақ қызың мейрамы Әйдәйдәйдәйдәй шіркін-ай қазағымның қыздары Әйдәйдәйдәйдәй шіркін-ай қазағымның қыздары Қазағымның қыздары, қыздары, қыздары Қазағымның қыздары, қыздары, қыздары Бақ шіркін Әрі-дай-дай, әрі-дай-дай, әрі-дай-дай-дай-дай-дай Әрі-дай-дай, әрі-дай-дай, әрі-дай-дай-дай-дай-дай Шабырасаң жүдеймін, шабырасаң жүреймін Қырық үйден үл алып, отын жағар бірейдің Қос дүниеде қазақы саған бақыт тілеймін Әрі-дай-дай-дай-дай шіркін-ай қазағымның қыздары Бір күнің ішінде он сөз жаттап алып, осылай ақырындап тілім шыға бастапты. Әрине, қиыншылықтар кездеседі көптен көп, бірақ та егер өзіне бір мақсат қойып, бір осы, мысалы, тілмен мен өмір сүремін деген сияқты өзіне бір талап қойып, әрине, оны үйренуге болады. Апам Ресейде тұрады, Қорған қаласында, ағамда Ресейде тұрады, Тюмен қаласында. Мен ғана осы жерге келіп, Қазақстанымызға жанымды беріп, осы тілді меңгеріп, өзім ана тіліндей жақсы көремін, сүйемін. Керемет әсем әуенімізден кейін осы бір қазақтың қыздары деген иә қалай біздің қазақтың қыздары білімді өнерлі жан жақты біздің студиямызға келген сондай қонақтарымыз да сондай болып келеді иә солардың бірі Мадина Сапар бүгінгі қонағымызбен таныс болыңыздар мәңгілік өнер әдеби байқауының жеңімпазы студиямызға қош келдің Мадина добро пожаловать көңіл күй қалай қобалжу бар ма иә көңіл күйім жақсы бірақ аздап қобалжу бар Жақсы, қобалжуыңды сейіл, әрі қарай күшті сұхбат болады деген ойдамыз. Көрермендерде бізге хабарласып, қандай да бір сұрақтарыңыз болса, немесе Мадинаға тілектеріңіз болса, жолдай отырыңыздар дегіміз келеді. Әрі қарай жалғастырақ енді мәңгілік өнер әдеби байқауының жеңімпазы деп таныстырдық. Бұл байқау қайда өтті, қашан өтті, қалай өтті, дәл осыны бір толығырақ бізге айта өтсең, бізге шынымен де қызық. Рахмет. Мәдени өнер байқауы негізінде Лев Толстой атында кітапхана қабырғасынан құрылған Аққауырсын әдеби клубы бар. Сол клубтың мүшесі болған. Сол клубтың жетекшісі Ботагөз апай осы байқауды ұсынды. Осыған қатысыңдар деген сияқты. Сол кезде Ботагөз апайдан біліп, сол кісіден қатысуға шешім қабылдадым. Жалпы қыркүйектің ортасынан қазанның аяғына дейін жалғасты мен ойымша жаңағы онлайн форматта өтті қыркүйектен қазанға дейін яғни онлайн форматта жаңағы шығармаларды беру сол уақытқа дейін болды мен ойымша сол уақыт аралығында барлық өлеңдерімді жинақтап жібердім солай қатыстым барлық өлеңдеріңді жинақтап жібердің сонда бұл авторлық өлеңдерің бе иә Мәссаған. Мен ойладым әдеби байқауға қандай да бір өзіміздің қазақтың ақындарының шығармаларын жаттап, сол байқаудан жай жеңімпаз аталған шығар деп ойласам, біздің Мадина өзінің авторлық өлеңдерімен танымал екен. То есть совсем скоро мы попросим, конечно же, Мадину что-нибудь из этого прочитать. Иә, әрине алдағы уақытта сұраймыз керемет бір поэзиядан үзінді иә. Конечно, это будет очень интересно. Ага. Сізге ұсынды, осы байқауға қатысып көр деп, сосын қандай уақыт аралығында дайындалдыңыз? Қаншалықта? Дайындалуға қаншалықты уақыт кетті деп айту дұрыс шығар, иә? Негізі дайындалғанда мен бұрын жазған өлеңдерімді жіберген болатынмын. Қазір универге келген кейін уақыт көп шығарып жүрген жоқпын өлең сол үшін. Бұрынғы өлеңдерімді жинақтап Соларды тапсырдым, бір-екі күннің ішінде жинақтап тапсырдым. Ол өлеңдердің ішінде қандай жанрдағы өлеңдер? Мысалы, қандай тақырыпта болды? Көбіне тақырып лирикалық өлеңдер. Сол тақырыпқа көбірек жақын. Немесе кейбір өлеңдер арнаулар. Қандай да бір
Ауылға, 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 немесе бір белгілі бір тұлғаға, иә. Ал осы өлеңдердің қайсысын жазу қиын әрі оңай? Мысалға, лирикалық жанр болсын, мысалға, ауылға арналғандары. Мысалға, мен өзім университет емес, мектеп кезінде бір өлеңдер жазған болатынмын, бірақ та ол өлеңдер көбінесе анандай табиғат, сондай жаққа бұрылатын. Ал адамға жазу, адамға арнап жазу қиыншылық тудырды. Ал осылай сізге ше қай жанр көбірек ұнайды? Көбіне маған лирикалық жақтан жазған көбірек ұнайды. Арнауларды жазу негізінде белгілі бір тапсырмалар мен, мысалы, апайлар айтқан кезінде болмаса, мен өзім көп жаза бермеймін. Көбіне лирикалық өлең өзіме жақын. Қандай да бір тапсырма түскенде, иә, осы өлеңді жазып көрші дегенде, ұсыныс деп айтайықшы, ұсыныс түскенде орындап жатасыз. Неше жастан бастап өлең жазасыз? Неше жастан бастап қолыңызға қалам алып, ойыңыздағы дүниені қағазға түсіре білдіңіз? 13-14 жастан бастап жазып бастадым. Оған дейін бір ондай нәрселер көп болған жоқ жазған. Осы 13-14 жастан бастап кәдімгідей жаза бастадым. Керемет. Ал шабытты қайдан аласыз? Шабытты бір болған оқиғадан. Бір қандай да бір нәрсе болған кезінде жазам. Немесе андай бір көру арқылы бір нәрселерді теледидардан көру, немесе жаңағыдай бір оқиғалар болған кезде солардан шабыт алып жазам. Бастан өткен нәрселерден, иә? Керемет. Енді мысал ретінде бір өлеңіңізді алайық. Сол өлеңге қандай да бір оқиға, жағдаят болды, сол жайында әңгімелеп берсе, қызық оқиға болсын. Қызық оқиға. Мен ұбытыға дайындалып жүрген кезінде негізі көп өлеңдер шығардым. Ол өлеңдер көп өлеңдер шығардым. Сол кезінде мен ұбытыдан дайындап жүрген Тамирис Қайсарова деген апайым болған. Сол кісіге арнап шығарған өлеңдерім бар. Яғни сол кісімен екеуміздің жаңағы арамыздағы бір достық, ол кісімен ұстаз ретінде сыйлап, сол кісі үшін шығарған өлеңдерім бар. Керемет. Енді Мадина айтты ғой, 14-15 жасымнан бастап өлең шығарам деп. Ал қазір Мадина нешеде? Қазір 18 жастамын. 18 жаста. Осы аралықта неше өлең шығардыңыз? Қоржыныңызда қаншалықты көп өлең бар? Негізі санамайды екен. Негізі әрбір жерде жазам, солай қалып қояды кей кезде. Ал енді жинақталған өлең болса, бір 20 шақты шығар мүмкін. Жинақталған өлеңдер. Көп өлеңдер жазғаннан кейін мен ұмытып кетемін, немесе телефонда өшіп кетеді деген сияқты. Иә, иә. Енді қазір бәрі смартфон электронды түрде заман дамыған сайын оңай болып бара жатыр ғой. Дегенмен қағазға түсіріп отырсаңыз мүмкін көп болар, иә? Иә. 20 деген санның өзі аз деп айта алмаймын. Үлкен жетістік. 18 жаста 20 өлең шығару деген шынымен де үлкен еңбек деп айтуға болады. Ал осы бір өлең шығаруға бағыт-бағдар беріп, сіздің қабілетіңізді ашқан кім деп айта аласыз? Бірінші мен әжем өзімнің. Сол кісі маған осы әдебиетке жақын болуыма, ақындыққа бірінші баспалдақ салып берген кісі деп айта аламын. Одан кейін мектептегі ұстаздарым, қазақ тілі әдебиеті пәнінің мұғалімі Қадырханова Жеңіскүл деген кісі, мен қазақ тілі әдебиеті пәнінің мұғалімі болған, сол кісі, содан кейін көп жаңағы мектептегі мұғалімдер деп айталамын. Енді сұхбат барысында қазақ тілде таза, керемет сөйлейтін байқап отырмыз. Қай жерде білім алдыңыз? Қостанай облысы Жангелдин ауданы Ахмет Байтұрсынұлы ауылының тұрғынымын. Сол жерде Ахмет Байтұрсынұлы атындағы орта мектептің түлегімін. Керемет. Ахметтің жерлесі деп айтуға болады, иә? Ахмет атамыздың жерлесі, сол мүмкін топырақтан болар, иә? Иә. Осы бір өнердің дарығаны. Ал осы ақындық туа біткен қасиет па, немесе осы шындала келген қасиет па? Негізі өзім жақтан, нағашыларым жағынан ақын адамдар бар. Өздері шығарады, енді танымал емес, бірақ өздері шығарады. Мүмкін солардан келген деп ойлаймын. Керемет. Ал кейін осылай бір жұмыс істеуге не себеп болды осы ақындық жолында?
Енді көбінесе былай кейде мысалы басында мектеп кезде бастаған өлең жазып бастап немесе бірдеңені шимайлап бастап одан кейін үлкен жоғарғы оқу орнына түскен кезде аяқталып қалуы мүмкін немесе арасы үзіліп қалады бірақ соны жалғастырып әрі қарай жеткізуіңізге не себеп болды қалай әрі қарай жалғастыра білдіңіз себеп болған мен айта аламын жаңағы Аққауырсын әдеби клубының мүшесі болғаным. Сол жердегі жетекшім Ботагөз апайдың жаңағы ұсынысымен келді. Сол кісі әрдайым сондай бір бізге демеу беріп, қолдау беріп әрі қарай. Сол кісінің арқасында мүмкін осы өлен тоқтап қалмады. Мен ойымша сол кісінің арқасы деп айтамын. Қай жерде білім алып жатырсыз қазір? Қазір таңда Қостанай өңірлік университетінде. Әрі қарай мектептен қайта сол Ахмет атаның рухы қолдап, қайта сол енді университетке түстіңіз. Керемет. Осы бір қателеспесем бірінші курс студентсіз, иә? Жоғары оқу орнына түскеннен кейін қанша өлең жазылды? Шынын айтсақ, жазылды ма, жазылған жоқ па? Бір-екі өлең ғана шығар, көп жазған жоқпын негізі. Қандай тақырыптарда көбінесе қалам тербейсіз? Біріншісі лирика бақытта, ал екіншісі осы гран-при жеңіп алғаннан кейін бір өлең шығарған болатын. Керемет. Керемет. Жеңісіңізді кімге арнадыңыз? Ол өлең ішінде кім бар деп айтуға болатын? Не туралы? Ол өлең тоже лирикалық бақытта ол өлеңде. Жалпы ақындыққа арнаған өлең болды. Ақын ақындық туралы жазды деген қызық екен. Сонда ол кезде өзіңізді қандай сезім тербеген екен? Жалпы мен оған дейін бұндай сайыстарға мүлдем қатыспаған мектеп қабырғасына жүргенде ақындық ақын өлең шығаратынды негізі кейбір адамдар білмейтінді. Сол үшін осы бірінші жарысым болды, осы бірінші қатысып көрген байқауым болды. Сол жаңағыдай бір жүлделі орын иеленгеннен кейін мен ойладым ары қарай дамыту керек деген сияқты ой сол кезде барып келді. Оған дейін өзім үшін немесе жаңағы бір ұсыныстар түскен кезде ғана шығарып жүрген болатынмын. Сол гран-при егер атанғаннан кейін сондай бір ой келді ары қарай жалғастыру деген сияқты өзімді бір ақындық жағынан қабілеттерімді ашу дамыту деген сияқты. Керемет. Ал қандай ақындарды сүйіп оқисыз? Енді кімге қарап бой түсесіз? Бірінші Мұқағали Мақатаев. Ол кісінің өлеңдерінде лирикалық бағытта шығарылғаннан кейін маған өзіме көбірек жақын. Одан кейін Мұхтар Шаханов. Ол кісінің жаңағы бір өлеңдерінен қайсарлықты көруге болады. Сол кісілерден бір ақындық нені көрем. Жаңағыдай бой түзеп солар кісілерге қарап. Ал жалпы тағыда әр қайсы өлеңнің өзінің бунағы, шумағы, тармағы болады. Осыған орай әр қайсы ақын, әр ақын өзіне ыңғайлы етіп таңдайды екен. Шумақтарың, бунақтарың. Ал сіздің осындай бір стиліңіз қандай екен? Мен негізі қара өлең түрінде жазам. Көбіне қара өлең ұйқасы, иә? Мен қара өлең ұйқасы түрінде. Кейде арасында басқаша ұйқастармен болады олар. Күнделеген ба? Қызық. Жалпы енді осы орайда бір керемет әндеріңіздің бір-екеуін жолдап жіберсеңіз, біздің көрермендерге де поэзиямен сусында бір керемет болып отырсын. Бірінші мана айтып кеттім ғой, жаңағы өзімнің ұстазыма шығарын деп, Томирис Қайсарова екеміз сол кісіге арнап шығарған өлең болатын, сол кісі өлеңді оқып берсем. Бірінші, сеземін көңілдердің күз екенін, кей адамдар жүректі мұз етерін. Жанымдағы жай ғана жақсы адам бол, қалғандарын өзім ақ түзетемін. Жүрегіңнің білемін мұздайтынын, кей уақытта ауырып сыздайтынын. Сен бірақ мықтысың ғой, берілмеші көңілімнің күйінсен қозғайтынын. Күлімде күлім деген жараса да бар ғой сенің арманың, болашағың. Сынып қалмай сүрінбей тек күлімде білемін осы кейпін жол ашарын. Сеземін бұлтты күннің келетінін, бергенінен алғаны көп екенін. Уақыттың бәрінде бір тоқтатып, мәңгіге сәби болғын келетінін. Түсінемін бәрінде сен де түсін, жақсы болсын пиелің еткенсін. Жақсылыққа үміт ет мұңаймашы, біз сияқты бәрі де күліп жүрсін.
Енді байқағанымша, Мадиновна өлеңді жүрегімен сезініп оқи деген, иә? Сөздері де бір жүректен шығып, жүрекке жетеді. Кейде мен поэзия оқитын жандарды көрем, енді өзімде осы бір жоғары оқу орнында оқып жүргенде поэзия оқып, бірнеше байқауларға қатысқанмын. Сол тәжірибе бойынша, мысалы, тағы да басқа өнерпаздарды көргенде, олар бір жасандылыққа бой беріп, дауыстарын зор қылып, кәдімгідей бір сондай жасанды нәрсемен оқып жатады, шыны керек. Ал біздің Мадина кәдімгідей өзінің болмысымен жеткізеді. Егер де құрметті көрермендер, Мадинаға айтар лебіздеріңіз болса, біздің 54-39-04 байланыс нөмірі әрқашан ашық тегіміз келеді. Осы орайда әрине де әр ақын өзінің бір өлеңдеріне уақыт өте келе анализ жасайды. Талдау. Осы тұста өзіңіз осы өлеңге талдау жасасаңыз, қалай болатын еді? Мысалы болады ма, барлық шығарған өлеңдеріңізді сыни көзбен қарайтын? Мына жері дұрыс болмай қалыпты, мынау 15 жасында шығарған өлеңдерімнің бір еді, бірақ осы жері ұнамайды деген сияқты. Болады ма? Болады. Көңіл толмаушылық. Бұрын шығарылған өлеңдерімді оқыған кезінде, кей кезде болады, не жазып қойғам деген сияқты. Ұйқастары дұрыс болмайтын жерлер болады. Немесе ой дұрыс жеткізе алмаушылығы. Бұнақтарынан, бұндарынан немесе қателіктер естігеннен кейін біраз уақыт өткен қайтып оқығаннан кейін қатты білініп тұратын кездер болады. Солай. Ал кейде ақындар осындай бір нәрсеге бой тұрады. Мысалға, жоқ, бұл менің тарихым ғой, менің өзімдік тәжірибем, оны өзгертпеймін деген сияқты. Ал кейбірі, жоқ, өзгерту керек, мен жұмыс істеу керек, осы өлеңімді қайта талдап, қайта өзгертемін деген ойлар болады. Сіздеше қандай ой туады және де неліктен? Мен бұрынғы жазған өлеңдерді негізі өзгерте бермеймін. Жай ғана қателіктерінен сабақ алып, келесі жолы қайтадан олай жазбауға тырысамын, бірақ ол өлеңді қайтадан өзгертіп, көбіне өзгертпеймін. Сол қалай басында жазылды, солай қалады. Демек, бірақ қалай жазылды, солай қалады дегенімен, бұл өлеңдер де өзінің көрермендерін, өзінің оқырмандарын тауып жатады ғой. Сондай ой бар ма табатына? Менде мынандай сұрақ болып тұр. Сіздің өлеңдеріңізді, мысалы, жақын жандарыңыз, достарыңыз, немесе туған туыстарыңыз оқыған болар, қандай пікір айтты? Негізі, бұған дейін мен ешкімге оқытқызбайтын өлеңдерімді. Кейгезде өзім қалаған кезде ғана оқып берем. Солай оқытқызған кезінде, оқып берген кезде немесе айтады, әдем шығарпысын деген сияқты, сен шығар алады екенсін ғой деген сияқты таң қалатын адамдар да болады. О, жақсы пікірлер айтып жатады. Қанаттандыра ма? Әрине қанаттандырады. Олай болса, аздаған үзіліске кезек берейік, одан кейін арнамызға қайтадан оралып, сұхбатымызды қайтадан жалғастырамыз. Сондықтан құрметті көрермен, эфирден алыстамаңыздар. Не переключайтесь. Сен қазақсын? Қазақ деген ел бөлек, қазақ салған, соқпақ бөлек, жоу бөлек. Күйгіз үйі, жер сияқты жұп-жұмыр, шанырағы күн сияқты дүнгелек. Сен қазақсын, бір аланың қуысын, адамға адам қуып оғаны құрысын. Жойқын соғыс, зұлматтарда жойылған, қалған ұтсын, қаһармансын, ұлысын. Сен қазақсын, баяғы жұрт түздегі ел, табиғаттан тән тәмірін үзбеген, қолын жайып көктен өмір сұраған, жер бетінен жер ұйықты іздеген. Сен қазақсын, отаншысын дектісін, досына адал, дұшпанына кектісін, бұл далаға мұрагерлік иелік ұрпақтарға ұла аманат деп түсін. Сен қазақсын, қазақ болу, ғаламатқа ғашықтық, жері, суы, тауы соншалық, көрген көзден кететіндей жасағып. Сен қазақсын,
Казахидын туғанда, онда дүне тағымнан үлгі алда. Ата жұрттан, ана тілден айрыма, төбенде күн, төменде жер тұрғанда. Құрметті көрермен, біз эфирімізге қайтадан оралдық. Әрі қарай бағдарламамызды жалғастырамыз. Бізде біріншілік қонағымен сұхбат жүргізіп жатырған едік. Мадина Сапар мәңгілік өнер әдеби байқауының жеңімпазы. Мадина, енді айтшы, алда қандай жоспар бар? Жоспар көп. Енді ақындық жағына келетін болсақ, мүмкін кітап шығару, соған қазіргі таңда соған ойласып, еңбектеніп, ақырында бастап жатырмыз. Сол. Енді шынымен де кітап дегеннің өзі үлкен бір еңбек талап етеді. Оның ішіне бір емес, бірнеше шығарма кіреді. Бір кітапты шығару үшін көбіне бір жандар, бір ақындар бір-екі жыл еңбектеніп жатса, бірі екі-үш айда жарық көріп жатады. Сондықтан тезірек еңбектеніп, тезірек шығаруыңызға тілектеспіз. Мүмкін алдағы уақытта Мадинаны өзінің жеке кітабымен көретін шығармыз, иә? Осы тұста тағы бір сұрақ бар екен. Бұл сұрақ негізінен кітапшаға арналады. Кітапша қандай тақырыпқа қозғалады екен? Қандай тақырыпты қозғайды екен? Мысалға жалпы сборник ретінде, жалпы жинақ ретінде шықса, кейбірі жалпы бір тақырыпқа арнайды екен. Сол жайында. Негізі жинақ ретінде шығару ойда бар. Өйткені белгілі бір нәрсеге арнау үшін әлі көп уақыт керек. Ал егер Мадина кітап шығарар болса, тақырыбын қалай қояды кітаптың атын? Жүрек хабаршысы деп. Жүрек хабаршысы. Мәселен, кітаптың мұқабасы дайын деп айтуға болады. Жақсы. Ал қандай арман бар? Алда. Енді әр адамның өзінің бір жүрек түкпірінде арманы, мақсаты болады, иә? Осыны орындасам деген. Мүмкін алда, енді кейбір жандар айтып жатады, мен армандарыммен бөліспеймін, олар орындалмай қалуы мүмкін деген секілді. Армандар бірінші осы университетті жақсы бітіру. Мен біріншісі, кейін қазақ қоғамына, қазаққа жалпы пайдасы тиетін, танымал адамдардың біріне айналу. Әлихан Бөкейхановтың бір сөзі бар еді ғой, есіме түскен. Тірі болсам, қазаққа пайдам тиесінбей қоймаймын, пайдам тиесін деген сияқты. Керемет екен. Біздің Мадинаның да бір кішігірім мақсат сол екен, иә? Енді, Мадина, қандай да бір жылы лебіздерің болса, көрерменге мүмкін сені экранның аржағынан атаның, достарың, туыстарың көріп жатқан болар. Жылы лебізің болса, бірінші-екінші камера саған арналады. Ең бірінші, сіздерге рахмет шақырғандарыңызға үлкен. Екіншіден, мені осы жолға алып келген Ақауырсын әдеби клубына рахмет айтқым келеді. Одан кейін енді ата-анама, ауылдағы мектептегі мұғалімдеріме, ұстаздарыма алғысымды білдіргім келеді. Алғыс демекші, енді бізге кішігірім қонақ кәдеңді арнасаң, өлеңдер жинағынан бірнеше өлеңнің есімін естейік, иә? Иә, білейік. Білейік. Бірінші, тауларға деген өлен. Болғым келеді сендердей биік, тұрғым келеді бұлттарға иығым тиіп. Жердегі жандарға тамзана қарап, барлығына көктен басымды иіп. Болғым келеді сендердей арман, көп адамдарға арман болып қалған, көп адамдардың қолы жетпейтін жоғалмастай болып өмірде жалған. Екінші, мана айтып кеттім ғой, осы гран-при алғаннан кейін шығарған өлеңім деп. Сол өлеңді оқып кеттім. Жеңісіңізге арнаған, иә? Аса күттік осы өлең. Ақын болу ұйқас құрау емес екен әдемі. Мұқағали Шахановтар оның айқын дәлелі. Ақын болып туылумен ақын болып қалу бір басқа, ол екеуін бөліп тұрар еңбегі бар себебі. Ақын болып қалған адам басқа әлемге енеді, ішіндегі барлық ойды қаламына береді. Қалам оны жеткізеді қардай аппақ параққа, ақын адам дос болады екеуімен себебі. Қайырылмай жазу үшін намыс керек әуелі, ақындардың жазуымен берген көп қой көмегі. Өмір жолы нөрелі оймен кие сөзге сарп етіп, жан үзілсе өлең қалып, жүрек қаламын көмеді. Мәссаған тамаша. Осы жерде
шабалағырғымыз келеді негізі. Тамаша, бейк белестерді бағындыра бердегіміз келеді. Шығармашылық табыс тілейміз. Қаламың қарымды болсын. Әрі қарай үлкен-үлкен осындай көлемді-көлемді еңбектердің авторы болуыңа тілектеспіз. Иә, бізбен бірге болғаныңыз үшін көп рахмет. Олай болса, құрметті көрермен, келесі кезекте әсемі өңге береміз. Арнамыздан алыстамаңыздар. Очень часто партнеры терпят друг друга ради детей. И я хочу обратиться к нашим зрителям, чтобы не терпеть. Детям не нужны эти жертвы. Ребенок чувствует, что ради него кто-то чем-то жертвует. И тогда вместо счастья это еще больше его загрузит.
Я предлагаю решать те накопленные ошибки, которые были созданы, менять качество своей личности, качество отношений, выходить на новый уровень как своей внутренней зрелости, так и отношений, и делать таким образом детей счастливыми, чтобы они внутри семьи видели какую-то, ну, может быть, не идеальную модель, но хотя бы стремящуюся к эталону, для того, чтобы хотя бы примерно какой-то у них флагман в жизни был, на что ориентироваться. Вот тогда будут счастливы взрослые и будут счастливы дети, и, соответственно, будет счастливо общество, потому что чем больше у нас людей, которые счастливы внутри своих семей, тем быстрее общество развивается. Ну что, дорогие телезрители, мы вернулись в эфир, ну и, как обычно, не одни, а готовы представить вам гостей второго блока. Ну что ж, Булатханов Санжар, Абжанова Наргиз и Смольская Злата, юные ученые и, к тому же, химики. Добро пожаловать к нам в студию. Как настроение? Здравствуйте. Все хорошо. Все хорошо. Отлично. Да. Мы знаем, что вы к нам не с пустыми руками, а с новостями. Недавно прошел, так скажем, научный конкурс. Как прошел, в каком формате и какие места вы заняли? Удалось ли занять призовые места? Ну да, в принципе, у нас у всех есть места. Организация была довольно хорошая. Допустим, у меня третье место, но и этому я рад все равно. Замечательно. Так, у меня тоже третье место. Я участвовала в секции «Химия» вместе с Наргиз. А Санжар участвовал немного в другой секции. И, в общем-то, в целом организация конкурса была на высшем уровне. Мы все представляли свои научные работы, все вместе слушали друг друга. И в целом мне очень понравилось. Замечательно. А Наргиз? Я тоже заняла третье место в секции химия. Что еще могу сказать? Организация была хорошая. Спасибо большое организаторам. Замечательно. А как проходил сам конкурс? Возможно, жеребьевка или так далее. Вот отличительная черта. Отличительной чертой скорее было оценивание. В этом году немного изменили оценивание. Было в основном не за выступление, а за саму работу, за тему, за цели. Замечательно. Ребята, ну что запомнилось вам? Ну, в целом запомнились другие научные работы. Это возможность посмотреть на работы других участников помимо своей работы. То есть какие-то новые, возможно, идеи могут вам прийти в голову, смотря на другие проекты и так далее. Ну и в целом мы участвуем не один год. Поэтому для нас это уже не что-то новое, а то есть уже как вошло в постоянной основе. Замечательно. Наргиз? Лично я участвовала первый раз в областном этапе. В прошлом году я участвовала в Зерде. И получается, ну для меня это было в новинку. Ну, достаточно интересно именно ждать результаты. Именно такая атмосфера, когда ты ждешь, когда жюри объявят, скажут, что можно зайти, когда объявляют фамилии. В общем, ну это самое запоминающееся. Замечательно. Ну и, наверное, интересно, как проходил этап подготовки в работу? Мы даже по выходным, по сути, готовились, приходили в школу, слушали свои работы друг друга, помогали, задавали вопросы. Ну и была такая дружественная атмосфера, помогали друг другу, в общем. Да, ну, в основном мы старались как-то подбадривать друг друга, потому что кто-то участвует первый год, мы старались давать какие-то советы, например, младшим классам. Я 10 класс, например, дети, которым в 8 классе, им не помешало бы послушать, например, мою работу, чтобы понять, как выступать, как отвечать на вопросы и так далее. Но в целом подготовка шла очень так в быстром темпе, потому что нужно было подбирать, допустим, материалы, специальные реагенты и так далее. С какими материалами вы имеете дело? Так, ну, в целом, например, я имела свое дело с молоком. Конкретно моя научная работа была — это улучшение свойств состава биопластмассы на основе компонентов молока. То есть за основу я брала молоко, выделяла из него белок, который называется казеин, и, в общем, работала именно с ним. Также в ход шли другие реагенты. Замечательно. Ребята, использовали ли вы
какие-то? У меня не было в работе самих реагентов, у меня были больше расчеты, исследования новых методов для расчетов. Угу. Вот Наргиз скажет вам, у нее были реагенты. У меня тема исследования свойств биокомпозитного материала. То есть мы создавали новый материал для того, чтобы покрывать, допустим, фрукты, чтобы они больше сохраняли свой вид и не портились. Ну, давайте тогда поподробнее, если мы уже зашли о ваших научных работах, что послужило идеей и как они вообще создавались? Сколько вот времени ушло на определенную тему? Начнем. Вообще, идея в голову про молоко ко мне пришла 2 года назад, потому что я продолжаю свою научную работу уже 2-й год. И, в общем, в один день я просто пила молоко и подумала, там есть наверняка какой-то состав. И когда прочитала я химический состав молока, увидела, что там есть большое количество белков, из которых возможно создание какого-либо полимерного, например, соединения. И вот, и то есть я задумалась, возможно ли создание биопластмассы, которая будет очень экологична, не будет загрязнять окружающую среду и так далее. И, в общем, это послужило идеей для моего проекта. А в целом мой проект, он направлен больше на экологичность. Угу. Ну, у меня, я тоже продолжаю свою работу 2-й год. Я начал свою работу, так как мы увидели, как химики в лабораториях высчитывают индекс Ранича, это такой топологический индекс, по несколько часов на листках с помощью просто ручек и информации. А мы придумали это ускорить в несколько раз при помощи совмещения информатики и математики, не только химии. Угу. Поэтому я пошел в секцию «Прикладная математика». Замечательно. То есть смежные науки, химия, биология, да, и экология, также химия, информатика, да, и математика. Ага, Наргиз, какая у вас была тема? Тема исследования свойств биокомпозитного материала. Мы с учителем, получается, в мае где-то списались и как-то пообсуждали, можно так сказать. И вот пришла идея из статьи, которая переведена с английского. Угу. Вот, и оттуда пришла такая идея. Ну, а сколько в целом занимает, так скажем, момент подготовки, вот этот вот весь процесс? Момент подготовки примерно занимал, ну, скажем так, не сказала бы, что год, но примерно, возможно, 1/2 года на это уходит, потому что мы, у нас есть журнал исследований, где прилагается к каждой научной работе, где по месяцам расписаны наши действия, то есть где мы определяем, например, тему научного проекта, цель, актуальность и так далее. И, в общем, все этапы расписаны, и примерно на это уходит 1/2, то есть 6 месяцев. И в целом экспериментальная часть в основном занимает большое количество времени, нежели там поиск какой-то литературы. Угу. То есть примерно так же около 1 года уходит, да? Угу. Или, возможно, вы чуть больше потратили на работу? Меньше. Даже меньше. Угу. Например, на сколько тогда? Ну, то есть, получается, начала я с сентября. Угу. Мы начали с сентября. И прям усиленно уже как под конец поднажали, можно сказать. Угу. Я работал над своей научной работой 1 год. Ну, то есть продолжал ее, улучшал, дополнял материалами, изучал новые методы, открывшиеся в науке за этот год. Uh-huh. Ну и, в общем, за почти 1 год я написал эту научную работу. Uh-huh. Ну, давайте вернемся немного в тему именно самого конкурса научных работ. Какие темы вас больше всего заинтересовали? И много ли было участников таких юных химиков, биологов, экологов, возможно? В целом в нашей секции химия было всего 24 работы. Некоторые работы были групповые, то есть где по 2 человека выступали. И вот в целом именно интересные темы для научных работ. Ну, я услышала такие темы, как, например, в домашних условиях можно было проводить какие-либо эксперименты химические, например. Или создание, вот у нас сделал один мальчик, он также с нашей школы. У него была тема создания, по-моему, кирпича из, то есть с использованием полимерных соединений. То есть в целом есть очень интересные научные работы, которые могут дать вам какую-то новую идею.
Вот это да. Ага, ребята. В моей секции, в секции прикладной математики, была очень интересная работа, которая мне запомнилась. И она заслуженно заняла свое первое место. Это создание, по-моему, телескопа своими руками в домашних условиях. И создан он был около за 5000 тенге. Угу. Это очень было интересно. И как бы новая работа совсем. Замечательно. Ну, мы были, получается, в одной секции со Златой, поэтому mm-hmm. примерно одно и то же новое сказать, ну, скорее всего, не могу. Хорошо. А, то есть хемоинформатика на сегодня, кружок, который вас всех объединяет, он еще и подразумевает то, что вы можете смежные науки между собой соединять, да? То есть mm-hmm. несколько наук. Да. А, насколько сложно на сегодня заниматься в данном кружке? Давайте немного поподробнее о данной теме. Насколько нравится? Ну, мне кажется, это совершенно несложно. Каждый может вступить в наш кружок. Там с 7 класса кто приходит, сразу записываются, кто хочет. Mm-hmm. А, учитель объясняет все довольно понятно, доступно. Mm-hmm. Больше ничего не могу сказать. Ребята, что нравится вам? Я скажу так, что если вам действительно нравится химия и все науки, которые связаны с ней, то вполне вам этот кружок тоже очень сильно понравится, и вам будет интересно туда ходить, возможно, делать какие-то опыты, проводить эксперименты, узнавать что-то новое. И вы можете также туда записаться 7 класса, можете туда ходить, узнавать что-то новое. Если вам понравится, вы спокойно можете его посещать, а если нет, то в целом нет. То есть туда ходят люди, которые заинтересованы именно в этой области. Mm-hmm. То есть в области именно науки, да? Хорошо. А что нравится вам, Наргиз? Ну, в принципе, химией я начала заниматься именно с 7 класса, поэтому меня сразу заинтересовал этот предмет, могу так сказать. В 7 классе я участвовала в ЗЕРДЕ, также в олимпиадах по химии, недавно также участвовала, поэтому этот предмет покорил меня сразу. Но я думаю, на этот кружок ходят ребята, которые тоже сразу понравилось, которые могут развивать эту науку, предлагать свои идеи. То есть думаю, то, что ребята, которые в 7 классе, также в 8 классе, могут предлагать свои идеи для проектов на следующий год. Можно выступать на проектах за старший класс, набираться опыта. То есть, получается, также на кружке есть старшие классы, у которых можно спрашивать, перенимать опыт, и они всегда не пожалеют советов, поддержат, угу. И вот так вот. Ну что, дорогие ребята, спасибо, что вы поделились данной темой, но мы еще продолжим наше интервью после, так скажем, небольшой рубрики. Құрметті телекөрермен, сіздермен бірге жетін отайдары. Бүгінгі айдарымызда Қазақстандағы эстрада жұлдыздарының әндерін халық арасынан шыққан жас таланттардың орындауындағы ең үздік каверлерді тыңдап, әсем әндерге келесі кезекті берсек. Бүгінге осы, келесі көрсеткенше аман, сау болыңыздар.
Ну что, дорогие друзья, мы вернулись. Ахбута, у тебя есть небольшой вопрос, как я поняла. Давай сегодня узнаем о том, как все-таки создаются исследования, да? Немного спросим у наших ученых. Манадан бері біздің кішкентай ғалымдардың осы бір еңбектерін тыңдап жатырмыз. Бірақ болашақ үлкен ғалымдардың армандары қандай екен? Какие у вас на сегодня есть мечты? На сегодня? Ну, лично у меня есть такая мечта, связана с моей будущей профессией. То есть я хочу связать химию с моей квалификацией в будущем. И, в общем, это связано именно с... Я хочу, в общем, стать биоинженером. Это очень тесно связано с химией, создавать что-то новое. То есть, как в своей научной работе в целом, я создавала новую пластмассу, которая очень экологична. Также я хочу в будущем что-то свое создавать, поэтому я стараюсь связать химию в своей будущей профессии. Это моя мечта. Замечательно. Угу, ребята? Я хотел бы для начала в самом ближнем будущем пройти на республиканский этап, конечно же. Победить там, пройти на международный, тоже постараться забрать его. А позже хотелось бы вообще поступить в университет КазМУ. Да, собираюсь в Алмату и туда на формацию хотелось бы именно. Ну, тоже, в свою очередь, связать свою жизнь с химией и одновременно с биологией, да, если формацию мы говорим. Замечательно. Ну, на данный момент мне, наверное, тоже было бы интересно пройти на республиканский этап, посмотреть вообще, как проходит республиканский этап именно научных проектов. Также мне рассказывали про международный этап, но это уже после. Точно так же могу сказать, что связать жизнь именно с химией. Ну, ребята, как я понимаю, вы все выбрали направление химии и в будущем будете идти по данному направлению. Но почему именно химия? Допустим, не математика, не лингвистика, а именно химия? На самом деле, это очень сложный вопрос, потому что в целом, когда ты переходишь в 7 класс, ты не знаешь, как тебе определиться, столько много предметов. Особенно в Азате у нас все направления по факту очень сильно развиты, и ты не знаешь, куда тебе пойти, чем тебе вообще в целом заняться. Я, когда вообще, ну, пошла в 7 класс, передо мной было несколько направлений, и я не знала, как определиться, но где-то в 8 классе я уже четко для себя поняла, что химия — это мое. Мне очень нравится в химии именно эксперименты, проводить там какие-то, например, значения, там, задачи решать, еще что-либо. В целом химия — это очень такая интересная наука, где какой-то, казалось бы, простой эксперимент может быть таким красивым, и в целом химия окружает всех нас. Поэтому мне в целом она и нравится. Как я выбрал химию? Ну, еще в 7 классе, когда я только пришел в Азат, я пришел на первый урок химии, и мне сказали прийти на сам лог хемоинформатики. Я пришел, посмотрел, как работают старшие классы, и очень сильно заинтересовался этим. И захотел не то, что даже написать научную работу, а связать свою жизнь с этой наукой. Даже вот такие вот иногда моменты бывают судьбы, да? Замечательно. Поступила в Азат я год назад, и получается то, что, ну, нам сказали определяться со своим предметом. Я долго над этим думала, и вот получается в начале, можно сказать, во второй четверти определилась, что это будет химия, пошла на областной этап, ну, правда, олимпиады уже, но и после этого началась интересная жизнь, могу так сказать. Там, обучающие лагеря. Вот это самое интересное, что может быть, наверное, связанное с химией. То есть вы там сидите, учите эту химию почти целый день. И это, могу сказать, очень интересно. То есть от этого будни, школьные будни, они становятся, ну, играют другими красками, могу так сказать. А химия просто потому, что она мне с первого раза понравилась. То есть ваше увлечение на сегодняшний день, помимо учебы, скрашивает вашу жизнь. Замечательно. Да. В этом ключе вы сегодня являетесь учениками школы ОЗАТ, специализированной для школы. И помимо научных областных конкурсов, допустим, научных работ, также участвуете, скорее всего, и в других конкурсах. Какие на сегодня есть у вас победы?
Например, у меня я участвовала также в олимпиадах по химии. Начинала я заниматься химией 7 класса, и уже в 7 классе у меня были достижения в юниорской олимпиаде по химии, там, где соревнуются 7-8 классы, чисто младшие. И вот, и там уже я заняла свое 2-е место. Это была моя первая победа, связанная с химией. Научную работу, к сожалению, я когда писала в 7 классе, у нас еще конкурс в ДИРТе, там я не заняла место, но это меня не остановило. В 8 классе я продолжала писать научные работы, уже как связанные больше, ну, серьезный был конкурс, то есть областной. И там я тоже начала занимать места, уже 3-е место. Также участвовала в областной олимпиаде по химии. То есть мест очень там много. Там тоже занимала места, да. Замечательно. Ребята, давайте вкратце тоже расскажем о своих победах. Ну, основными победами у меня были областная олимпиада за 8 класс, 3-е место, международный этап научных работ в прошлом году тоже 3-е место. Ну и этот год только начался, надеюсь, он не останется без побед. Про свой прошлый год я могу сказать то, что там больше олимпиад. Просто перечислю, там есть и участие, и призовые места. Областная олимпиада, республиканская олимпиада. Недавно вот была республиканская олимпиада в жесткосгане имени Каныша Сатпаева. Потом региональная химико-биологическая олимпиада. Замечательно. То есть сегодня, дорогие телезрители, у нас в гостях были юные ученые, химики, которые, скорее всего, в будущем, конечно же, вас ждет немало открытий, и мы действительно желаем вам удачи. Спасибо, что сегодня были с нами. Пусть у вас будет еще больше побед. Ну что, дорогие телезрители, 90 минут нашего эфирного времени подходит к концу. Увидимся в эфире в понедельник в 12:00. Будьте с нами у экранов телевизоров на Кустанай ТВ. Келеске дискенше саусалематта болуңуздар. Жүрүктүм сертилгенде сарыла бөлүм. Бир балена айтайын көнүм саган түндө деми. Барам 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 Айналайын алаңдама, сезімін бәк саға қарағым. Қызғалдақтың қаламда бәр, алам барамын, алам барамын. Түр құлақты, жүрегім сені көрсі күлгіл атты. Барам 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 барам